үшін олай болады, айтасыз ба? Фатиха сүресі деген ашушы сүре. Демек бір жақсылықтың белгісі ашылады сізге бұйырса. Өте жақсы. Құран оқу, Құранның ішінде Фатиханы оқу. Жұма күні қай мешітте боласыз? Жұма күні өзімнің қызмет орным Рыскелді мешітінде боламыз. Сіздің кіргеніңізді күткен едік, айтып жіберіңізші. Дәл зираттың қасында өткенде машинада жаңадан іліген таспих үзіліп шашылып кетті дейді. Ескіргені мән бермеңіз, уайымдамаңыз. Шашылып кетсе шашылып кетеді. Ол зиратқа қатысы жоқ, зиратқа келгенде шашылады. Ночной клубтың қасынан өтсеңіз де шашылады. Акиматтың қасынан өтсеңіз вообще быт шығып кетуі мүмкін. Разница жоқ, оған қарамаңыз жан. Адамның жолы неден жабылады? Күнәдан жабылады. Күнәдан жабылады. Адам жақсылығымен жолын өзі ашады, және өзінің жамандығы күнәсімен сол жолын өзі жабады. Аға, жұма намазда сүннетте Фатихадан кейін сүре оқыламады. Сүннет намаздың барлығында 4 рекағаттың 4-еуіне де Фатихадан кейін сүре қосылады. Барлығында. Қайтыс болған ата-анам түсіме мүлде кірмейді. Ол неден көргім келеді? Құранда Табарак мүлік деген сүре бар. Соны оқысаңыз, яки оқытсаңыз түсіңізге кіретін болады. Жаңа таспих, көлік жаңа де, іштен етпейді. Уайымдамаңыз, іштен етпейді. Вообще ойымдамаңыз. Таспих үзілсе үзілсін, болды, іштен етпейді. Кетсін таспих сонымен. Бірақ тек қана Алла Мұхаммед деген жазу бар, таспихтар бар, солардың мәселесі ауыррақ болады. Аға, жолдасым түсінде өліп кеткен туыстарын көріп жүр, неден бұл дейді. Құран оқысын деген сөз. Аға, аяғым ауыр, түсімде үлкен кемеге мініп, анамен умраға аттанып жатыр мекен. Тамаша. Аяғыңыз ауырып, Құдай қаласа перзентті боласыз. Перзентіңізбенен үлкен өмір, жақсылық өмірлердің есігі ашылады, айналайын. Жақында магазин ашып едім. Күнде магазин жапқан соң Бақара сүресін қосып кет деп біреуден естіп едім. Қаншалықты дұрыс деп ойлайсыз? Дұрыс емес. Құран Бақара сүресі не емес? Сигнализация емес. Сигнализацияны қосыңыз. Сигнализацияға заказ беріңіз, пожарный сигнализация қойыңыз, соны қосып кетіңіз дұрыс. Құранды қосып кету, YouTube қосып кетудің қажеті жоқ. Біріншіден мегабайт кетеді, екіншіден оны кім тыңдайды, ешкім тыңдамайды, сондықтан керек жоқ. Періштелер қолдап, жаңа періштелер қорғап, ұстап отырады деген сөз өтіріксіз, қажет емес. Бүгін ұлыма ота жасалады. Алла шипа берсін. Алла шипа берсін, Алла жеңілдік берсін. Таспихты жинап қайта ілсе ештеңе етпейді. Жинап леска алыңыз. Енді жіп үзіліп кетеді. Леска или проволока. Проволоканы, медный проволока бар. Медный проволоканы өткізіп, не жасайтын аргонный сварка жасайтындарға барсаңыз, медный проволока береді сізге. Сол медный проволокадан өткізіп жасаң, вообще үзілмейді. Машине ескіріп жоқ болып кеткенше, неңіз тұра беретін болады бұйырса. Телевидениенің өмірі бұлай қалыптасады. Мынау біздің студияның азаматтары барлығы осылай қарап отырады. Не сөйлеп жатыр, не қойып жатыр. Мына жерде біздің қызметкерлер отырады. Мына кісі звукооператор. Осы кісі маған звук қояды құлағыма. Микрофонның жақта азаматтар отырады. Мынау менің жұмыс орным. Мына жерде мен отырған әуел жерде жаңалық жүреді бізде Жібек жолы арнасында. Әнуар Карбозов деген азамат, танымал жігіт жүргізеді. Сондай орын. Мен мына телефонды қолыма ұстап, сәл бір жерге тіреп қояйын десем, қымбат камералардан қорқып тұрмын. Біздікі сияқты арзан камера жоқ, бәрі қымбат. Басында бірінші ретте біз мына жерде мен шыққанмын, мына орында. Кейінірек қазір жаңалықтар осы жерден шығады. Мен алдында 10 минут қысқа жаңалықтар, мынау біздің Жібек жолының эмблемасы. GG, Жібек жолы деген сөз. 7 жасар ұлдың мешітке оқуға апарып тұру аламыз ба? Я бос кезінде, балаңыздың бос кезінде алып келіп оқытып тұрсаңыз болады, жақсы болады. Сізді қашан эфирге шығады деп күтетін болдық? Тамаша.
аруақ тікелей қолдай ма? Аруақ тікелей қолдау төңірегінде өте көп талас бар. Өте көп талас бар. Негізі бұл Бұхара халықтың талқылайтын тақырыбы емес. Біздің дін қызметкерлер бұндай тақырыпты халыққа көп түсіндіру керек. Яғни бұл жердің түбінде жаратқан Аллаға серік қосу үкімі келіп шығып кету қаупі бар. Сондықтан бұл жерде Алла Тағаланың біз пенделер ретінде Аллаға сыйынып, аруақты сыйлау қағидасы ата-бабамыздан қалыптасқан. Босанғаныма 2 ай болды. Үйде қорқатын болыппын. Құран оқыңыз үйде. Ұстаз айтпадыңыз ба, Құран мен музыка үйлесе ме дейді. Неге үйлеспейді? Үйлеспейді дегенде Құранға сүйемелдеп музыка қоюға болмайды, бірақ Құранның өз белгілі бір әуенмен, белгілі бір ырғақпен, мәт деген созумен оқылмай ма? Сондықтан бұда тұрған ештеңе жоқ. Ал енді Құранды хал әулімге салып, өлең қылып айту әлбетте дұрыс емес. Бұл туралы қазір біздің жібек жолы арнасынан тыңдасаңыз, мен айтам осы туралы. Балаларға тұмар тағу дұрыс па? Бесіктегі балаға болады деп келеді, одан өскен адамдарға қажеті жоқ. Сол тұмардағы жазған аят дұғаларды балаға оқытып жаттатып қойғаныңыз абзал. Күфір деген емне, жаңа қандай учурда күфір болады? Күфір деген кафірлікке алып келетін сөздер ішті. Мәселен, арамды адал дей тұрған болсаңыз, арамды адал дей тұрған болсаңыз, адалды арам дей тұрған болсаңыз, Аллах Тағаланың сыпатына, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның сыпатына кере қаршы сөздердің барлығы күфір болады. Көп қателестім, естимін, бәріміз қателесеміз, пендеміз, бізді Аллах Тағала қателесуші қылып жаратқан. Сондықтан бұл жерде ол нәрсені қайталамаудың жолына түсіңіз, тәубе етіңіз, Алладан кешірім сұраңыз. Намазды кириллицамен оқыған саналама, оқыған болып саналама, әлбетте. Біз қазақпыз, тіліміз келмейді, бір сөздер дұрыс айта алмауымыз мүмкін. Келешекте реттеп, жөндеп, үйреніп алғанша болады. Кейбіреулер болмайды, бәрін арабша оқу керексіңдер деп жүргендер бар. Яғни өзіміздің тіліміз келгенше үйрене беріңіздер, қабыл болсын. Жасы келіп, егде тартқан кісілер енді қалай үйренеді? Олардың барлығын қалқындырып боздатудың қажеті жоқ шығар. Ниетіне қарай амалы иншалла қабыл болсын. Түрлі қылықтар көрсетіп жүру керек пе екен? Қандай қылық мәселесі сода? Мамам қайтыс болды, киім алтындарын 40-нан кейін таратады ма дейін бе? Дейін таратып жіберіңіз, 40-ны күтпеңіз. Өйткені 40-на дейін көп әңгімелер көп болады. Қайтқан адамның жыл садақасын ертерек беруге бола ма? Сосын неше күн бұрын беруге болады? 6 айдан жоғары қарай. Жаным қатты алып жүр. Жолдасыммен изменасын естідім. 5 балаларымыз бар. Өліп кетейін десем қайда барам? 5 баламен шыдап отырайын десем жаным жаралы. Ұл да бар, қыз да бар, шүкір дейді. Бұл туралы біз көп айтқанбыз. Көп эфирде бұл туралы сөз қозғаймыз, айналдым. Біріншіден, сіз күйеуді аңдымаңыз. Екіншіден, біреу айтты екен деген сөзге ілеспеңіз. Біреулер сіздің семьяңызды көре алмай, жара салып, семьяңызды бұзуға әрекет етіп жүрген болар. Қайдан білесіз? Сіз енді біреу айтқан, естідім деген сөзбенен шындық ешқашан құра алмайды. Тып-тыныш тұрған, үйіп отқан, айранда үйіп отқан отбасыңыздың отын шығарып, тағдырыңызды тәлкекке салып, балалардың өмірін ермек қылып, өз өмірлеріңізді еріккеннің қылығына айландырып, ертеңіңізді өкініп қалмаңыз. Сондықтан бұндай болмас үшін сіз қазірден ойланып, оның істеген ақымақтық болған болса да, оны Аллаға табыстағаныңыз жақсырақ болады. Егер солай болғаны рас болатын болса, ол өзі жауап береді, бірақ сіздің өміріңізді, жаныңызды ол жейтін нәрсе емес. Құрметіңізді, қызметіңізді олай біреу айтты деп, яки болмас сондай болды деп өзгертпеңіз алтыным. Күйеуім, енем екеуі қосылып мен жамандаған естідім. Жек көріп кеттім, не істесем болады дейді. Енді жақсы көріп кетуіңіз керек, мәселе сол. Өйткені күйеу енемен жамандағанына кім жеткізді сізге? Ортада біреу бар ғой, үшінші. Сол жеткізген адам күнәлі. Кезінде
имам Мәлік деген кісіге біреу келіп айтты, бәлен жерде отыр едім депті, сен туралы жаман айтты депті, быт жытыңды шығарып жамандады депті, бүйтіп айтты, сөйтіп айтты десе, имам айтыпты, ашу кепті енді. Сөйтсе жаңағы ашу келгенде айтыпты имамға, имеке, ол менімен емес айтқан, аналар, анау Қанат, Рүстем, Марат деген кезде, мен бұл өсекті әңгімені олардың аузынан емес, сенің аузынан естіп тұрмын, сен кінәлісің деген екен. Сондықтан ортада жеткізген адам күнәлі болады, бұл үлкен күнә иесі болады. Бір. Екіншіден айналайын. Мамасы мен баласы секрет айтады. Оны қаласаң да айтады, қаламасаң да айтады. Оған сіз мән бермеңіз. Кейде болады, анасының да ішіне жиналып қалады, балаңыз да ішіне жиналып қалады, екеуі отырып өсек айтады, енді сен жамандаған шығар, негізі дұрыс емес, бірақ сөйтсе де бұндай сондай болып тұрады. Сол кезде сен бүйтіп айтқанда сөйтіп айттың, мамаңа мен жамандадың, аберін төктің деп салғыласып семьяны бұзуға тұрмайтын дүние айналайын. Ұстаз, босанғаныма бір ай болды. Түсімде балам екеуміз сауал және жағымда көздеріменен бастары айналып жүр екен, не болады екен? Мақсым дегенге барса болады ма? Жоқ, бармай қойыңыз. Мешітке барыңыз. Мешіттегі имам молдаға барыңыз. Танысым бәрін жамандайды да, өзі солармен шүйіркелесіп әңгімелеседі. 200-лік жек көрем, қалай шыдаймын дейді. Сол танысқан адаммен таныспай қойыңыз болды. Тыңдамай қойыңыз әңгімесін. Жеңіл болады. Не қыласа оны, танысың болса, не деп айтты деп. Соны ақырында сен туралы айтады да. Табиғаттың суретін салуға бола ма? Болады. Болады. Салыңыз. Өнер. Мен өткенде де айтқан, бұл туралы біз телеканалдан бір сұхбат арнаймын мен. Бұл туралы айтылады бұйырса. Ассалаумағалейкум. Қалыңыз қалай? Аллаға шүкір. Оқырмандарымыз. Ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай? Жібек жол арнасы қосылы болсын. Нүрекеңді тікелей эфирде, инстаграмда таппаған жандар осында, жібек жолында. Әй, бәрекелді, рахмет. Бізде жаңалық көріңіздер, жақсы, рахмет. Бізде қазір 10 минут жаңалық, қысқа жаңалықтар топтамасы болады. Сол топтамадан кейін жүрек сөзі деген мен бағдарламам бар, соны көріңіздер. Сол жерде жаңа айтқан әуен туралы, ән туралы тыңдайтын боласыздар тікелей эфирде. Рабочий ма екен? Екеуі де рабочий. Алла разы болсын, көтеріңізге бұдайын береке берсін, жақсылықта жүздесейік, айып етпеңіздер, менде эфир дайындығы, сондықтан кейінірек жүздесеміз. Алла разы болсын. Хабарда болса теледидар